жанұямда әкем де анам да ағаларым да апаларым да бәріміз кітап оқып өстік. Көне кітаптар бізде 1890 жылдан басталады. 1894 жылғы 10 томдық энциклопедиялық сөздік бар. Әрбір жұмыста өзінің қиындықтары болады ғой, бірақ енді мен айтқым келеді жауапкершілік деп. Мысалы үшін саған кішкентай бала келіп тұрса, ол балық туралы сұрасам, мысалы үшін сен оны энциклопедияны ашып бере салмайсың. Менің ең жақсы көретін жазушым Бердібек Соқпақбаев. Мен ойлаймын, Бердібек Соқпақбаевты не жазса да оқу керек сияқты. Қазіргі міне мультфильмдер бар ғой, ешқандай мәні жоқ. Бәрін бүлдіруе береді, бүлдіруе береді. Сондай мультфильмдерді балалар көреді, қызығып күледі, а бірақ оның мәнісі жоқ. Ал ертегілерді біз көп оқуымыз керек. Қазіргі жастардың қызығушылығы жоғары. Жастар қазір көбіне психологиялық кітаптар, философиялық кітаптарды көбіне сұрайды. Қаншама жылдар өтсін, қаншама ғасырлар өтсін, ақындар, жыраулар, жыршылар, данышпандар, ғұламалардың айтқандары, жазғандары әлі ел аузында. Кітапхана білім бұлағының көзі, үлкен тәрбие мектебі. Бүгінгі хабарымыз осы мәдени ошақ пен оның білікті маманына арналмақ. Армысыздар ардақты ағайын, арнай эфирінде диалог. Бүгінгі хабарымыздың қонағы Ғабит Мүсірев атындағы балалар мен жасөспірімдер кітапханасының кітапханашысы Күлизат Шахатова. Күлизат Қайролғызы, хабарымызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Жалпы кітапты сүйіп оқитындардың басым бөлігі кішкентайында кітапханашы болуды арман еткен шығар. Енді өз басымда сондай арман болды, себебі күні бойы өзінің жаңағы кез келген қалаған кітабыңды оқу енді керемет жұмыс деп ойлайтын. Бірақ шынтуайтында бұл қызығы да, қиындығы да мол мамандық. Ал өзіңізді кітапханашы болу, кітапханашы мамандығы сізді несімен қызықтырды? Енді менің ағаларым да, апаларым да бәріміз кітап оқып өстік. Сонда менің апам бәрімізді отырғызып қоятта, сол Мұхтар әуезовтің көксерегін дауыстап оқиды бізге. Сонда мен осы мамандыққа оқуға барғанда, мен түсіндім, ол да бір оқудың бір түрі екен, дауыстап оқу деген. Және сол ол кезде жастар көп оқыды, онда Совет Мұқановтың өмір мектебін қолдан қолға солай барлық жастар оқитынбыз. Ал енді оның себебі тағы да жақсы жаңалықтары ол. Жаңа кітаптар, жаңа газет журналдар, жаңа оқырмандар, жаңа оқытушылар, осылар мені қызықты. Өзі кішкентай кезімнен кітапханашы болам деген сол болдым. Еңбек жолыңызды қайда бастадыңыз? Еңбек жолын сол туған жерімде өзімнің Шал ақын ауданы Ақсу ауылынан бастадым. Өзіміздің ауылдық кітапханадан. Жұмысыңызды бастағанда бір қандай да бір қиындықтар болды ма? Енді әрбір жұмыста өзінің қиындықтары болады ғой, бірақ енді мен айтқым келеді жауапкершілік деп. Мысалы үшін саған кішкентай бала келіп тұрса, ол балық туралы сұрасам, мысалы үшін сен оны энциклопедияны ашып бере салмайсың. Оған балықтың түрлерін, әдемі суреттерін, немен қоректенеді, қандай тіршіліктерімен деген сияқты оларға оңай тілде алып беру керек. Және де ол бала келгенде сондай жақсы мәлімет алып қуанып кететіндей. Және де былай іс шара өткізгенде аудиторияны жинағанда әрине мұғалімдер мектепті айтып жатады, жазушының өмірін, шығармашылығын, сосын тақпақтарын, өлеңдерін жаттатады. Ал біз оларды келгенде сол жазушының басқа ақырына, немесе оның қызықты оқиғасын, оқырмандар көптен біле бермейтін бір қырсырын айтып қызығушылығын артқымыз келеді. Сондықтан да ол жұмыста, саған бір жұмысты бергеннен кейін ол жауапкершілікпен қарау керек. Ал Ғабит Мүсірев атындағы балалар мен жасөспірімдер кітапханасына қашан келдіңіз? Мен 2005 жылы келдім. Осы кітапханаға тоқталып кететін болсақ, бүгінде мәдени ошақта қанша бөлім бар? Бізде ұлттық және шетел әдебиеттері бар. Мектеп жасына дейін төменгі сынып, балаларына қызмет көрсететін бөлім бар, және өнер, жасөспірімдер бөлімі, 5-9 сыныпқа арналған бөлім бар, және әдістемелік, библиографиялық бөлім бар, кітап қорын сақтау, кітап қорын толықтыру өңдеу бөлімдері бар, автоматтандыру бөлімдері бар. Ал қорда қанша кітап бар, және ол қаншалықты жиі толығып тұрады? Қорда 200
12000-нан астам кітап бар, 27000-нан астам кітабы қазақ тілінде. Және де жиі толықтырып тұрады. Бізде неден мемлекеттік тапсырыс және жергілікті бюджеттен ақша бөлінеді. Соған біз өзіміз аламыз. Және де қазіргі жастардың қызығушылығы жоғары. Және мотивация беретін кітаптарды көбірек, психологиялық жастарды қызықтыратын кітаптарды біз көбірек аламыз. Ал сирек кездесетін кітаптар бар ма? Мысалы, тираж саны бойынша шектеулі мүмкін кітаптар. Оларда енді оқырмандарға байланысты. Мысалы үшін, оқырмандар келіп сол кітапты сұраса, ол кітап болмаса, біз оны өзіміздің дәптерімізге жазып аламыз да, содан кейін кітап қорын толықтыру бөлімінің меңгерушісіне барамыз, ол кісіге тапсырыс береміз, ол кісі өзіне жазып алады да, сол кітапты іздейді, бізге көмектеседі. Біз өзімізде қарап жүрмейміз, кітап дүкендеріне барғанда сол кітаптарды іздейміз. Ал көне әдебиеттер бар ма? Немесе мүмкін бір белгілі тұлғалардың қолжазбаларының түп нұсқалары шығар? Енді көне кітаптар бізде 1890 жылдан басталады. 1894 жылғы 10 томдық энциклопедиялық сөздік бар. Содан кейін 1908 жылғы Мельниковтың, 1903 жылғы Тютчевтің кітаптары бар. 1958 жылғы қазақ халықтың костюмі деген энциклопедия бар бұрынғы. Енді оған оқырмандар көргенде оны қызықпай, таң қалмай, бейжай қарай алмайды. Өте қызықты көнерген кітаптары көрген. Енді оларды үйге бермейтін шығарсыз? Жоқ, қозалында қарайды оқырмандар, ал үйге бермейміз әрине. Жалпы оқырмандардың қатары көп пе? Қазір бар оқырмандар келіп тұрады бізге де. Қазір енді айтады ғой, технология заманы деп. Технология заманы болса да, қазір балалар көп оқиды деп айталам. Олар оқымайды деп, үзілді-кесілді айтуға болмайды балалар. Ата-аналар кішкентай балаларын алып келеді, өздері алып келеді де айтады. Біз міне балаларымызды интернетте отырады, немесе анау мобильді телефонда отырады, ғаламтор жүйесінде деп. Сондықтан оларды солардан айыру үшін олар кітапханаға балаларын алып келеді. 4-5 жастағы балалар келеді. Олар 4-5 жастағы балалар ең бірші кітапханаға кіріп келеді. Түрлі түсті кітаптар, сурет әдемі кітаптарды өздері таңдап алады, жібермейді сол кітапты ұстап. Сосын тағы да оқырмандар келіп театрландырған кітаптар бар. Сосын барып басқа форматта кітаптар, өте көп түсет кітаптар, жаңа кітаптар. Кітапханадағы әдебиеттерге деген қызығушылық қай тараптан көбірек? Студенттерден де көбірек. Және неден төменгі сыныптардан көбірек болады. Ал жиі келіп кітаптарды тез тауысатын оқырмандарыңыз көп пе? Мысалы, статистика бар ма? Әлде мүмкін үздік оқырмандарды жылдың соңында мүмкін марапаттайсыздар ма? Әрине бар. Мен айтқым келеді, диас аяғанды айтқым келеді. Ол кішкентай кезінен бізге ертегілерден бастап келген. Қазір мені әлі күнге дейін келеді. Мен кеше ғана келіп кітап алып кетті. Оның өзі проза мен поэзияны бірге алады. Және де ол біздің іс-шарамызға қатысады. Біз оны қолпаштаймыз, алғыс хат береміз. Және біздің ол белсенді оқырманымыз. Кішкентай балалардан келсек, Шаяхметовтардың семьясы бар. Олар өздері кітаптарды алады, уақытында әкеледі. Жұма сайын келтіреді деп айтуға болады. Отбасылармен, иә, кәдімгі. Отбасылармен. Керемет. Жастардың тарапынан мысалы сұраныс қандай жанрларға көбірек? Енді әртүрлі деп айтуға болады, әртүрлі. Мысалы үшін жастар қазір көбіне психологиялық кітаптар, философиялық кітаптарды көбіне сұрайды. Енді оқырмандар келгенде әрине олар мектеп бағдарламасы бойынша келеді. Мектеп бағдарламасы көптеген кітаптар оқиды. Мысалы үшін бұлтыр жаппай барлығы Қалихан Ысқақтың «Қоңыр күзеді» кітабын оқыды. Енді осы наурыз айында бізде сол жазушының мерейтойы, сонда біз оқырман конференциясын өткіземіз сол балалармен. Ұлпан кітабын жаппай оқыды балалар. Жастар қазір ер балалар көбіне студенттер, олар поэзияны жақсы көреді, поэзияны көбіре оқиды. Қыздар прозаны оқиды, енді әргім әртүрлі. Қазір біз «Жас толқын» деген сериямен кітаптар аламыз. Мұнда осы Қазақстанның жас қаламгерлерінің
өлеңдері, әңгімелері. Соны қазір көбірек алады, сосын шетелде қазақтар деген сериямен кітаптар келеді. Сонда да жастар қызықтап оқиды. Ал өзіңізге келер болсақ, өзіңіз қандай жанрдағы кітаптарды ұнатасыз? Мен енді, біз енді шаралар бәрін өткізетін болғасын, біз ол оқыған кітаптарымызды қайталап оқимыз. Содан кейін барып, менің ең жақсы көретін жазушым Бердібек Соқпақбаев. Мен ойлайым, Бердібек Соқпақбаевты не жазса да оқу керек сияқты. Сондай шынайы жазылған, ол түгел барлық өзінің өмірін, сол менің атым Қожа болсын, өлгендер қайтып келмейді, ол өзі прототипі өзі түгел, өзінің өмірін жазған ғой, Бердібек Соқпақбаевты. Сосын міне қазір жаңа кезде Лира Қоныс деген жас қаламгер көпшіліктің көңілінен шығып жүр. Соның ол өзі шынайы, сондай тартымды, жеңіл тілмен жазылады. Сол Лира Қоныстың әңгімесін оқыдым, менің аяным деген. Онда да ол махаббат туралы екі жастың, сол екі жас біреуі жақсы көреді, біреуі басқаны ойлайды деген сияқты. Солар екеуі сол күйзеліске ұшырап, сол психологиялық тебіреніс көркем жазылған бұл кітапты. Осы кітапты алып оқуға болады. Және жалықтырмайды, сосын кеншек тал деген әңгімесінде бақыт дегеніміз не деген сауалға жауап іздейді. Сол Лира Қонысты оқып жүрмін. Өзіңізде жеке кітапханаңыз бар ма үйіңізде? Әрине болады, мен кішкентай кезімізден үйде қаһарман кітабы, ол кім бұл не, жаңа айттым ғой, Бахмет Байтұрсыновтың, Мағжан Жұмабаевтың, Абайдың қара сөздері бар үйде бар. Өзіңіз қалай ойлайсыз, мысалы жаңа отбасылық кітапханада әрбір үйде иә қандай кітаптар болу керек? Менің айтайын дегенім, әркімнің таным талғамы әртүрлі ғой, бірақ мен ойлаймын, Абайдың қара сөздері әр уақытта үстелдің үстінде тұру керек деп ойлаймын. Сосын міне Мұхтар әуезов ақынның, солай ғұлама ақынның несін, өмірін сол Абай жолы романында. Сосын барып мінекей қазақ халқының салты мен дәстүрін, бай дәстүрін, рухани мәдениетін түгел әлемге паш етті. Сондықтан Абай жолы әрине болу керек. Ал топ 10 кітап жастарға ұсынатын өзіңіздің кітапханашы ретінде топ 10 кітап неліктен оқу керек, не қандай кітаптар? Менің айтайын дегенім, кітап көп, қайсысын оқу керек? Әрине талғам, таным керек бұнда. Және де бұнда мен айтайын дегенім, көп оқыған кітаптан ақыл кеңес сұраған ол артық болмайды. Сенің уақытыңды да ол кетірмейді. Сондықтан ең бірінші қазақ әдебиетінің бастауы ол ертегілерден, яғни аңыз әңгімелер, қисса дастандардан бастау керек. Ертегілердің бізде өте көп. Қазір біз, мен өзім де оқимын ертегілерді. Қазіргі міне мультфильмдер бар ғой, ешқандай мәні жоқ, бәрін білдіре береді. Сондай мультфильмдерді балалар көреді, қызығып күледі, а бірақ оның мәнісі жоқ. А ертегілерді біз көп оқуымыз керек. Содан кейін мінекей аңыз әңгімелер олар шындықпен қиялдан құрастырылған екеуі де. Бұрынғыда біздің атам әжелеріміз аңыз әңгімелерді оқып өскен ғой. Сондықтан да ол және де жалықтырмайды. Аңыз әңгіме ол шағын ғана келеді, балалар жалықтырмайды. Содан кейін мінекей нелер, қисса дастандарға біз батырлар жырына аламыз, ғашықтық жырлар және жоқтау толғаулар. Соның ішінде батырлар жырының ішінде ер тарғын жырын оқу керек. Сосын қырғыздың Манас жырын міндетті түрде оқу керек. Содан кейін ғана барып біз қаза көркем әңгіме повестерді оқуымыз керек. Ең бірінші оқитын кітап ол Абайдың қара сөздері, оның философиялық негізделген ғақлиялары. Содан кейін барып Мұхтар әуезовтің әңгімелерін оқу керек. Қараш, жетім, қорғансыздың күні әңгімелерін. Содан кейін бар Сұлтан Махмұттың Қамар сұлу, Жүсіпбек Аймауытовтың Ақ білек романын оқу керек. Әңгімесін. Содан кейін барып кімнің, Оралхан Бөкейдің Қары қызы, Өліара әңгімелерін. Содан кейін Мұхтар Мағауиннің романын, Аласапыран, сосын Қан мен тер, Әбдіжәміл Нұрпейісовтің. Осы кітаптарды әркім оқуы керек, олар өте көп пайда әкеледі. Содан кейін
сол жаңа айтып кеттім, Бердібек Соқпақбаев. Бізге 5-ші класстың балалары келгенде, 5-ші сыныптың балалары келгенде, біз айтамыз, бізге сұрайды бізден ата-аналар қандай кітап. Мен айтам, ең бірінші Бердібек Соқпақбаевты оқысын, менің атым Қожаны. Содан кейін бәрі де түсінікті болады деп. Солай содан ары қарай кете береді. Және де прозамен бірге поэзияны барлығы да келгенде ең бірінші студенттерге сын оқушылар Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін сұрайды. Мағжан Жұмабаевтың және Фариза Оңғарсынованың өлеңдерін, Қалқаман Сарин жас ақын мінекей солардың өлеңдерін жақсы оқиды. Поэзиядан мен ұсынар едім, біз кеше ғана өткіздік Қадыр Мырзалидің 85 жылдығын. Өте қызықты өтті. Сонда Қазір Мырзалиевтің өлеңдері өте жеңіл жатталады. Және Тұманбай Молдағалиевтің өлеңдері айтар едім. Және Ермек Қонарбаевтың әңгімелер жинағын сынар едім балаларға. Өйткені ол ауыл өмірінен, ауыл мектебінен жазылған әңгімелер. Ал кітаптарды сіздер қай уақытқа дейін бересіздер? Кітапты 10 күнге береміз. Егер ол бала сол уақытында бітіре алмаса, бізге телефон шалып, ары қарай ұзартады. Сосын тағы да біз 10 күнге жазамыз. Кітаптың құндылығы түсінікті, ал қасиеттілігі неде? Құндылығы әр заманда солай қалады. Ал қасиеттілігі қаншама жылдар өтсін, қаншама ғасырлар өтсін, ақындар, жыраулар, жыршылар, данышпандар, ғұламалардың айтқандары, жазғандары әлі ел аузында. Оларды ешкімде ұмытқан жоқ, есінде. Олардың өсиеттері, нақыл сөздері әлі күнге дейін айтылып жатыр. Ол енді балалардың несін, тәлім-тәрбиесін, тәлім-тәрбиеге үйретеді, рухани, адамның рухани жағынан байытады, және ой-өрісін көтереді, және де өзін-өзі білімдерін толықтырады. Енді осы кітапханада өтетін шараларға тоқталатын болсақ, енді сіздер жол 12 ай, әрбір мерейтойға, әрбір мерекенің қарсаңында түрлі шараларды ұйымдастырасыздар. Осы жылы қандай жоспарлар құрып отырсыздар, не ұйымдастырасыздар, не болады? Әрине, биылғы жылы жоспар өте көп. Біз өзі жоспарда экологияға, салауатты өмір салтына, мега биыл Абай жылы мінекей, Абайдың 175 жылдығына, Мұхтар Әуезовтің Абай жолы кітабіне, сосын мінекей ұлы энциклопедист, ғалым, Әбу Насыр әл-Фарабидің еңбектерін насихаттауға арналған іс-шаралар, Сәбит Мұқановтың 120 жылдығы, Шоқан Уәлихановтың 185 жылдығына арналған іс-шаралар бар. Сосын өзіміздің мінекей, біз өзі туған жер тұнған шежіре атты, ұлттық және әдебиеттер бөлімі. Сол тұнған жер тұнған мақсатты бағдарламамен жұмыс істейміз. Мінекей алдымызда Үкілі Ыбырайдың 160 жылдығы бар, Ақан Серінің мерейтойын алдымызға қойдық. Ұлы Отан соғысына арналған көп шаралар бар. Ал қандай да бір ақын жазушылармен кездесулер бола ма? Әрине болады, өте көп болады. Олардың мерейтойлары, мысал үшін, еске алу кештері, танымдық сағаттар, сосын кітап тұсаукесер. Былтыр біз Тоқтар Зікірейіннің тұсаукесерін өткіздік. Жарасбай Сүлейменовтің 70 жылдығын, оның алдында Ермек Қонарбаевты еске алдық, түгел туыстарын бәрін жинап, қызықты шараларды көп өткіземіз. Естің бойынша сіздер биылғы жылы Етікет мектебі деген жобаны қолға алып отырсыздар. Осы жобаға тоқталып өтетін болсақ. Етікет әдептілік жобасы. Ол енді қаншама 19-шы ғасырдың классиктерінен бастап, қазіргі заманауи кітап қорын азықтандыр, қоры кітаптар бар ғой. Ал қазір біз адамдардың сол өзін-өзі қалай ұстау керек екен туралы сондай сабақтар жүреді, бірақ бұл енді жоспарланып атыр. Тағы еріктілер қозғалысына да осы жылы сіздері де екпін береді екенсіз. Енді еріктілер жылы ғой, 2020 жыл. Соның аясында қандай шаралар өткізіледі? Еріктілер жобасында біз түгел жастармен, ұйымдармен бірлесіп жұмыс істейміз, оқушылармен және мектептермен бірлесіп жұмыс істейміз.
Гүлзат Хайролгызы, көп рахмет хабарымызға келіп, қазіргі кітапхананың жұмысымен және алдағы жоспармен бөліскеніңіз үшін көп рахмет. Алдағы уақытта сіздердің шығармашылық жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Оқырмандарыңыздың қатары әрдайым көбейіп, кітапқа деген сүйіспеншілік арта берсін. Рахмет сізге.